Мыңдаған азаматтың өміріне араша түсіп, жанын сақтап жүрген ақ халаттылардың еңбегерін. Облыстық мәслихат депутаттары нөмірі 1-ші қалалық ауруханаға арнайы барып, дәрігерлерге алғыс айтты. Жақында нөмірі 1-ші қалалық аурухана дәрігерлері күрделі ота жүргізді. Қолынан айырылуға шақ қалған тұрғынның 12 мүшесін аман сақтап қалған. Облыстық мәслихат өкілдері бүгіннің қаһармандары ақ халаттылардың еңбегін еледі. Провели хорошую операцию врачи. Дәрігерлер күрделі отаны сәтті жүргізіп, үлкен нәтиже көрсетті. Біз ерен еңбекті бағалап келіп тұрмыз. Қоғамда адам өміріне араша түсіп сақтайтын білікті мамандардың еңбегін ерекше бағалау керек. Дәрігерлер бұл отаның оңайға соқпағанын айтады. Тіпті арнайы қан тамырлары хирургтары шақыртылған. Науқастың сіңір бұлшық еттері мен тамырлары қалыпқа келтірілді. Бүгінде ол оңалту ем шараларын қабылдап жатыр. Была травма получена циркуляркой. Науқас шұғыл түрде травматологиялық пунктке түсті. Ота күрделі болды. Арнайы қан тамырлары хирургтары шақырылды. Тамырлар мен сіңір бұлшық еттері қалыпқа келтірді. Қазір науқас оңалту кезеңінде. Жағдайы жақсы. Владимир Дмитренков ауыр жарақатты үйінде ағаш кесіп жатқанда алған. Қолын сақтап қалу үміті аз болғанын айтады. Дәрігерлердің кәсіби біліктілігінің арқасында 12 мүшем бүтін дейді ер адам. Білегім толық жұлынып қалды. Шұғыл ауруханаға жеткізілдім. Қазір міне қолым жазылып келеді. Алдағы уақытта құлан таза айығып белсенді жұмыс істеймін деген үміт бар. Халық қалаулары ақ халаттыларға алғыс хаттар мен естелік сыйлықтар табыс етті. Ақмаржан Қалымбек, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.